ән салайық, бәрің мұнда келіңдер, Наурыздың тамашасын көріңдер, осы жылы шалт-шұлт етіп жеңгелер, егі жолдан таба берсін келіндер. Барлығыңның бақытың бар, құтың бар, қадірлеңдер, досты құрмет тұтыңдар, шеттеріңнен миллионер атанып, лотерейден мерседестер ұтыңдар. Бәрекелді. Бұл бір ғанибет хабары. Кеше ғана бүкіл мұсылман халқы ұлы той, ұлыстың ұлы күні Наурыз тойын атап өтті. Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Бүгінгі ат шаптырып алыстан шақырған қонақтарымызбен таныстырар болсақ, вай-вай, серлерді өлеңменен сөйлеткен, талай мықты еркектерді терлеткен, мың бұралған әлі күнге періште Данагүл Темірсұлтанова бойжеткен. Тамашада ән шырқаған бишілермен алысып, рөлін оған түріне қарамай актерлармен жарысып, мына отырған Ералхан Әпшіп. Ал енді келесі қонаққа өлең шығарып үлгермей қалдым, өйткені бұл осы кеше ғана бүкіл бәрімізді таң қалдырып әлеуметтік желілерде мықты еркек деген атақ алған. Ер адамның үздік ер адамның рөлі деген. Демек, осы бір айдың ішінде Әсет Қазақстанда сенен артық еркек жоқ. Сондан Әсет Иманғали, Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрының актері. Ал мынау, жалпы бүгін мыналар сақалдылар команда. Теріс Қақпайдың актер. Одан кейін қаңғалақтап жүріп өзі Бауыржан Шоуға барған. Теріс Қақпайда бұның аты бала ғашық болатын. Бауыржан Шоуда кім болдың? Ағаш. Тәшміш. Ал өзінің негізгі аты Бақыт Әлімов актер. Ал енді жаңа ғана айтып өттік қой, кеше ғана Наурыз өтті. Наурыз деген керемет мереке, көшеге шықтық, әйтеуір көктем, бәрі тамаша болып жатыр. Біздің елде өзі жалпы мереке көп қой. Қазақта той көп, мереке көп. Сылтауратып кезінде біздің заманымызда, бұлар түсінбейді екен қой, біздің заманымызда. Бұл қызық болып жатыр ма? Өзіміз бе? Біздің заманымызда тағы да бекүш мереке қазір алынып қалды ғой. Бірінші май деген мереке. Жетінші ноябрь. Жетінші транспарантпен жаңа шығатынбыз ғой ма? Олатық көшеге шығасың, таңғы алтыдан анау алаңға жиналасың. Сөнен көйін алаңда ұрандар кетеді. КПСС жасасын! Үрре! Кетесің қолың. Коммунистік партияның жеңісі арта берсін! Үрре! Үшіреттің айғалайсыз. Уран айтқан сайын бек. Уран айтқан сайын бетіңе қан жүгіреді. Арқан терлейді. Сенесіз. Ана жатақханада оның транспаранттар дайындайды. Одан кейін таңертең кураторлар келетті. Әрбір бөлмені сағат 5-тен бастап тықылдатып, бәрін тұрғызады. Сол кейде барғымыз келмейді ғой. Тықылып ұйықтағымыз келеді. Дана, сенің ұйқың жайында әңгіме бөлем. Мереке кезінде кімнің басына қандай қызықтар өткенде есімізде бар ма? Наурызда жаңағы талай гастрольде жүрдік қой енді. Асқар өзің білесің. Баяғыда үлкен ағаларымызбен, апаларымызбен. Сон бір күні Наурыз айында мен қателеспесем осы Шымкент қаласында біз гастрольде болдық. Шымкент қаласының өзінде болдық па? Жоқ, Шардарада болдық. Есімде жоқ, әйтеуір Шымкент өңірі оңтүстікте жүрміз. Содан Наурызда апалар жаңа керемет әдемі камзолдарын киіп, осыдан бір 20 жылдай бұрын, 15 жылдай бұрын шығар, камзолдарын киіп, ақ орамалдарын салып жаңағыдай концертке келіп отыр. Сосын бастағанымыз сол еді. Бірінші рядта бір әдемі әжелер отырды, арасында бір үлкен бір керемет апамыз отыршы, кәдімгі бір ғанибет, жүзіктерін бәрін тағып алған, алқаларын. Сол бірақта бастап келіп жіберді, бердік номерімізді. Деп кекірді. Мұна кекірге кем ғой? Ойламай қалды. Бір деп айтады. Біз Гүлбашын екеміз көзіміз бақырайып, ана кісіге бүйтіп қарап тұрмыз да, бірінші рет та ғой енді. Сахна өте үлкен емес. Содан тым тырыс барлық жақта.
ойнай бер, ойнай бер. Ана жерде қайдағы ойнаған енді жас кезіміз ғой. Енді 2 сағат күлдік, ана жақта тоқтай алмаймыз, ана ағаларымыздың бәрі жан жақта. Не болды? Анау гүмбір самбыр, ана қарағылар көргілер келіп жатыр ғой. Анау не дыбыс шығарып жатқан, кім ол деген сияқты. Сондай бір қызық тұрылған бізде. Данагүлдің жолдасы Азат екеміз о бастан бірге доспыз. Бұлар әлі үйленбеген. Сосын Азат екеміздің кәшілігіміз Данагүл. Бүкіл ақшаны беріп қоямыз. Жаратып қоямыз. Сосын таразда жатырмыз. Асханаға барып, тамаққа бару керек. Таңертен келсем сағатқа, неқай уақытта десең, өзі айтады, 11-ге шейін ұйықтайықшы дегенмен бір. Енді жарайды, 11-ге шейін ұйықтасын деп 11-ден кейін шығамыз да есін қағамыз. Данагүл тамаққа барамыз, аға шыға беріңдер дейді. Қонақ үйдің алдында күтіп тұрамыз, бір темекі шегіп аламыз. А Данагүл дейсің, ана терезесі ашық тұр. Да, бара беріңдерші, бара беріңдер, тамақ ала беріңдер дейді. Біз асханаға барамыз. Тамақ алып қойып күтіп отырамыз. Данагүл жоқ. Отырамыз, отырамыз, бір кезде ана тамақты жейміз. Сосын енді ақша төлеп қой, есікте шығармай. Кәшелек жоқ менде. Кәшелек Данагүлде. Кәшелек ұйықтап жатыр. Сосын амал жоқ, жаңағы отырамыз. Сосын барған әртістерден ақша қарызға алып аламыз да, ақшамыз төлеп шығып қайтып келеміз. Осы қызды өлтіреміз деп келеміз ғой. Мына ұятқа қалдырып, есік үзіп қайда түсіңді сол кезде ұйқысына кіре. Не, мен сізді тамақ ішіп қойдыңдар ма? Тағы да бізге дәлі ғой сонда. Мінекей осындай гастрольдің, актерлік өмірдің қызықтары. Ал Әсет саған қандай? Анау бір наурыз мерекесінде кісі көп болады ғой сахнаның арт жағында, өзі абыр дабыр болып жатады ғой, киім ауыстырып ана мынау бәрі енді записпен ғой, енді сахнада үлкен сахна алаңда, және темірмен қоршап қояды былай. Менің нем келіп қалды, выходым шығатын сәтім келді да, мен сахнаға шығайын десем андай қойып қойған да темір, айналып былай болса мына жаққа қойып қойған, мен записін басталып кетті ана жақтан, мен сахнаға шыға алмай жүрдім. Сөйтсем басқа жағына кіріп кеткенмін, анау сөйтсем айналып айналып халыққа шығамын, жаққа келіп мен ол жаққа, мен шыққанша мен записім болды. Таңертеңнен неше күн репетицияға барып жүрмін, соғаншы ойнап бітіп кеткен, неше күн репетиция жасағанбыз өзі соған, сонымен бітті дейсің, болды сонымен. Ереке, қанша наурызды ән айттың енді? Ой, наурыз осынша өмір сонсызда наурыз ғой. Мен гастрольдегі Данагүлге қатысты әңгімені айтайын. Ой, бәрекет. Иә. Бүгін бәрі сізге. Бүгін Данагүлді жайында еске аламыз. Данагүлді мен енді менен бұрын келді ғой тамашаға. Бүйтіп Қоңыраттың келіні екенін білемін. Әне. Жеңше-жеңше деп айтыр, бұл ат керек қой енді. Жеңше-жеңше деп. Жағымпаздан жеңше-жеңше деп ананы әкеп, мынаны. Бір күні Азатпен таныстық. Енді әңгімені, қанша жастасың, қай жылсың? Сөйтсем пацан екен. Азат кіші болып шықты ғой. Азат кіші болып шықты. Сосын кейін бір нақта, мен айттым, сен маған жеңше емессің, келінсің дедім. Келінсің де ғой, маған шай дейді. Жоқ анам, сен ойлан. Сөйтсем бұл көнбейді, мен бәрі жеңше боламын. Бәрі жеңше боламын, мен саған дейді ғой. Мен айттым, сосын мен айттым. Тоқта, тоқта. Жарайды, ондай болса мен сен інімнің үйіндегі жеңшем деп атайын. Інім үйіндегі не? Жеңешесі. Содан бастап інісінің үйіндегі жеңешесі. Иә. Сөйтіп бір күні гастрольдеміз. Сөйтсек жаңағы тағы да наурызда. Тағы да наурызда. Сол наурызда шығады бәрі. Сонымен енді Данагүлдің мінезі жақсы ғой, өте. Ой, мінезім күшті мен. Биязы. Биязы. Сол концерттің алдында. Қой аузынан шөп алмайды. Алса да көп алмайды. Анау. Гүлбаушан, Данагүл үшеуміздің айтатын, өзің жазып беретін. Частушкалар бар. Енді басында біреу, соңында біреу обязательно, соңында ортасында да біреу болып қалады. Сонда концерттің алдында шырт-пырт бола қалды ғой, білмеймін. Я бірдемеге. Мен де Құдай түртті. Сенен ғой Данагүл жолында шықпайды. Мен оны, мен мінезім осында ғой, Данагүл шықпайды. Менен шығып кеткен болуы мүмкін сол. Әрине. Сөйттік те екеуміз ана айтып жүрміз ғой, ана Гүлбаушан мен күліп айтамын мына ағаңдықта екеуміз. Екеуміз бетіне қарай алмаймын да анау. Сосын енді марқұм Лұқпан ағамыз енді психолог адам ғой, енді ол кісіге концерттің жақсы өткені керек, сахнада қырылысқаннан гөрі. Ол кісі маған айта алмайды. Сосын маған бір оқта айтты, сен ана жеңшеңе шай алып барып берші деді. А концерт керек қой деді. Сосын шайда барып бердім, жеңше шай ішесіз ба деді. А наурыз көже алып келді. Наурыз көже алып келді. Наурыз көже апарып жеңше көже ішіңіздің кешеге алып ішті. Иә, енді ол наурыз көжеден адам бас тартуға болмайды ғой. Сонымен әйтеуір не керек. Одан кейінгі жаңағы тестошкаларда билеп жүр ғой, маған билеп бір бірімізге менен жағайды. Кешіре өзіңді байқаттың ғой, ана жаңағы өйткені наурыз көже алып келді ғой, анауым да сен наурыз көжемен сөйтіп
Наурыз көженің арқасында екеуміз сатуласқанбыз. Ал бақыт. Сен тамаша Наурыз кезінде басқарған тойларыңда ішінде болған жоқ? Мен Наурыз кезінде тез қақпайды істеп жүргенде өздеріңізбен. Иә. Сол кезде де әлгі Оралға кетіп бара жатқанда. Иә. Оралға кетіп бара жатқанда пойыздаш. Бұны мана пойыздаш. Пойызда мен сақал тез өсіп кетіпті. Таңертең қырылса түске жейін қып қорғаушыға келеді. Кетіп барамыз. Ел ылғи станцияға келеді. Станцияға келіп тоқтағанда тоқтай беретін кезде түнгі сағат 12-де оятады да біреу. Тақ-тақ-тақ етіп аяғымнан тұрады. Сен не отырсың? Жүр кеттік дейді. Мелса? Немене? Қайыққа барамын. Жоқ, сен жүр. Сен түрің жаман. Дейді да маған. Мен театрмен кетіп барамын дедім. Тез қақпай театрмен. Асқар ағалармен, Ұлан аға, Дархан бәріміз кетіп барамыз. Қадырғалиға бар. Біз кетіп барамыз ғой. Менде нең бар? Кеттік жоқ. Пунктқа де. Өзің ғой отыратын жерлері бар екен өздерінің. Пойызда ма? Пойыздың ішінде, пойыздың ішінде. Тұрғызба, май кісең. Жазды күні кетіп барамыз. Наурызға, сол Оралға концерт қойып баратынбыз деп. Апарғаннан кейін документ қайда? Документ жоқ. Документсіз қалай жүрсің? Документ Асқараға да. Енді бір адам жинайды ғой бізде театрда. Бір адамда болады бәрі. Билетте бәрі бір адамда. Сон қайда? Асқараға да. Сен не мына сақалың не? Сен не? Мен істеп жүрген жоқсың ба пойыздың ішінде? Жоқ ғой. Жоқ қызықсың ба? Не істеймін мен? Өлең айтамын. Мен театрда мен өнер адамын не істеймін сен? Өлең айтамын да мен. Дедім. Кет жүр барамыз бастықтарыңа деді. Сон бастықтарына сөйтсем, мен қызықта сөйтсем мына кісілер ұйымдастырып қояды екен да. Бұлар ақында сұрап жатқан ұйымдастырып осы ұстап дейді екен. Милиция кінәлі емес мынау деген. Сөйтсем мына кісі кейін мен. Соның мен айтмай ақ Сөйінгі тағы бір оқиға айтайын асек. Содан сіздерден степ неғынан кейін өзіңіз айтқан секіріп Бауыржанға кетіп қалдым ғой. Степ Бауыржан көкеміз Астанаға концерт болады деді. Ұлан аға бар. Мәрт. Олар барып алды. Ем мені күтіп атыр. Сөйінгі мен ұзым кожный плащым бар. Сақал мұрт. Сақал мұрт. Қарабаян. Қара несімі кожный. Қара сақал. Шляпа. Қара. Тачки. Зорра. Я пошла кирк пусе, мне все берге елде келді. Құдай ау, мынау. Қалай болады? Берге елде. Қаяққа барасың деді. Өт, концертке кетіп бар. Берге, мына ішінде не бар? Баян бар. Өлең айтам. Қай театр істейсің? Бауыржан шоуда істейді. Жүрдеді, алып бар, пунктін апар. Я Бауыржан аға звондаймын қазір. Звондар сен, өтірік сен театр істейтін дейді. Сон Бауыржан көкіз бар. Бауыржан көкі, ассалаумағалейкум. Бауыржан көкі, не болды дейді әшміш деді. Осы таба алды Бауыржан көкі менде. Өй бір сен тарт тұрдың ғой әшмішті. Соңын бердім Бауыржан, бер деді анады. Мілсаға бер деді, бермеді. Бол, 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 көкі жіберем, жіберем, жіберем. Соңын тұрым, ана күсі тұрым, ой мен жіберем. Әл жібермейді бұлар. Бой жүрейін деп тұр. Өй, бес, он минут қалып, өй, мен кетейін, пой жүрейін, қазір бейлетім қақпалым, мен ертең қазір. Соңын барында соңын, бір жігіт білсе, ұруыңын деді да. Албамын деді. Қаяқта нарқолдамын деді. Оны сен Мұқағалидың. Сен ауылынан баса Мұқағалидың өлеңін тақпағын айтшы деді. Сонымен айтты. Сырым дос, жырым дос алдыңда байқасып бер. Басыңдың ба, жандың ба, мақаңдар ба, мақаңын сарқытып Мұқағали мақытай бар мында деп өзім бір ұрып қойдым. Плашпен немен тұрмын ғой. Сонымен өлең айтшы деді. Мұқағалидың әнінен әкесенің жасынан асып барамын. Баянды ала салды, асып баянды алып сөйледі. Әке туралы өлең айтып бердім. Сонымен кетті деді. Отырдық пойызда. Түнімен таңға түскен кезде, сөзім таңға түскен кезде, вокзалдан түскен тағы мені ұстамаймын Астанадан. Ойнады, ұят болды Бауыржан көкеден. Ызбандай десем ұяламын да. Түрік күдікті адам ғой. Ұрсады тағы ана, ойбай Бауыржан көк ұрсатын болды. Ұялмай ызбандадым, ызбандадым. Бауыржан көкіне болды. Ей, надо ел болдың ғой, тәшіміше, жек қойдың ғой, берше анаған дейді. Жіберай ол менің адам. Сонда вахабист деп ойлайды ма? Вахабист деп ойлайды екен де мен, мына жарады бірден мені деп. Құдай сақтасын. Наурыз демекші, Наурыз демекші, бізде тамашада осылай тұрған кезде, бастауды бастадық, Асқар. Құдайберген аға мен, Гүлбаушан екеміз. Бастауды айтып жатырмыз Наурызда, әжелеріміз бірақ та осылай, осылай деп тұрып, бастап қалып едік. Шашу дедте үлкен әжелер деген шашуды шашып сахнаға ат шықты. Тарс еткізіп. Иә, тарс, тарс, тарс. Шашуды жинап жатырмыз. Қайтадан орындарына отырды, арғанда бастап жатырмыз. Құдай берген аға,
біресе Гүл Баушанның аузына былай қарайды, біресе маған былай қарайды. Мына кісіге не болды? Өзінің сөзі келген кезде былай ұмытып қалған сияқты не қылады да, бүйтіп сөзін айтады да, бірақ та қайтадан біз сөйлеп тұрсақ аузымызға қарайды. Мына кісіге не болды деп өзіміз таң қалдық та қойдық. Концерт бітті. Мына кісіге не болды деп сөйлеген сайын сахнаның артына барады да біздің аузымызға байлады. Біресе менің аузыма, біресе Гүл Баушанның аузына үңіліп келіп, мына кісі Құдайберген аға не болды сізге, біздің аузымызға қарап үңіліп не көрді сізге деп сөйттік та, сөйтсек ана жерде ең соңында жаңағы поклонға шықсақ микрофонның алдында протез тіс жатыр да. Кімді кеген? Сөйтсек, ол кісі ойлаған. Мына жас қыздар, Гүл Баушан мен Данагүл. Құдай ау, мыналар жап жас болып тістері протез ба, қайсының тісі екен деп. Сөйтсек ол ана кемпірдің тісі. Сөйтсе ана апа жағы да қуанып шашу шашқан кезде тісін бірге лақтырды. Содан асқараға, астанаға түстім ғой. Мынау бір ғанибеттің өз, бір ғанибеттің әңгіме осында. Түстім да, соң Бауыржан көкеге бардым. Гасисаға кетеді, келдім, кірсем Мұқасан, Мұқасан Нұрлан үшеу отыр екен, кіріп бардым. Озын пылаш баянды көтеріп. Конечно, сен сұта болады тәшіміш. Конечно, сұта болады. Кір. Бұдан кейін мына пылашты мініп таста. Сұта болады. Күнде маған, түнің бұрағыңыз маған дайсың. Сұта болды, сұта болды, сұта болды. Сондай қызықтар болған міне. Міне бәрекет. Мен ылғи сұта болады. Оның бәрін ұйымдастырған болады. Неге ғой театрда жүрген, ылғи ұйымдастырады. Осы асқарлар мені қызық көреді бүгін. Сен ойламаймын оны. Мінекей, бұның өзі де бір ғанибет. Хабарымыздың екінші бөлімі деген екен болады. Ералхан мұрагер продюсерлік орталығының директоры болды. Алматының бір үлкен ауданының наурызын өткізеді. Үнемі. Сосын біздің отаралы Көлжан деген әріптесіміз бар. Ол Ералханның қанша жыл наурыз өткізсе, орны ауыспайтын қызыр атасы. Сөңін он жаңағы беретін батасы сөйлейтін сөздің бәрі фонограммамен жазылады да, анау әлгі түйенің үстіне отырып ауызын жыбырлаттырып фонограмма жүре береді ғой. Асықпай жазғызған бәрі болды, мұны Алматының ортасында түйе, 40 түйе, 50 жылқы түгел келе жатыр, қызырата бастап келе жатыр. Дәл ана жерге келген кезде фонограмманы қосып болады ғой. Ол басқа студия жазылған фонограмма мына жерге келген кезде неге екенін белгісіз, техникалық ақау болған. Фонограмма отарды да бір тауып алған екен, бір батаның да сорын. 5 минут жүреді. Алдында айтқан, "Мына не деген ұзақ бата мынау" деп. Ұзақ сөйлейді, "Мир бола берсін, далада ғой" деп жіберді. Отар соғанды баппен айтып сөйтіп жүреді, ана фонограммасы ұзақ ау деп тұр. Құдай тілеуімізді берген. Фонограмманы қосып болған кезде анау мультфильмнің дауысы қысап жылпылдап зуылдады да кетті. Ауыр жүріп жатыр. Отар. Ең соңында әумин деген жерде бүкіл адам даусы бар ғой, көп топты жазғанбыз ғой. Әумин деген сол да. Бес минут жазылған бата бір минутқа жетпей зуу. Жоқ, ол ғамны не ғой жаңағыдай. Тональді шығады. Зұр етті де өтіп кетті білек. Біз осы алдыңғы хабарымызда Тоқсын ағамыз тілге тиіп көбеске түсіп еді. Бүгін мінекей Данагүл әңгіме айтып отыр, Құдайберген ағамызды еске түсіріп отыр. Жалпы біздің мынау енді арнамыздың өзі тамаша арнасы. Бір ғанибет енді соның ішінде хабар болғасын, тамаша арнасында шынымен тамашаны ең алғаш халыққа келген биыл ғана мінекей тамаша 40 жылдығын атап өтті. Мәселен, мысалы болатын болса, сол тамашаны елге қазақтың тамашасы қып сіңдіріп кеткен ағаларымыздың атын айтып отырдың өзі бір ғанибет менің ойымша. Ол кісілердің ішінде де жүріп өткен жолдары, ол кісілердің әрбір істеген істері, жүрген жүрістерінің бәрі аңыз ғой. Мейірман ағаларымыз сахнаға бас қылтиып шығып келе жатқанда жұрт күле береді. Ішнәрсе сөйлемейді ол кісіге. Халық тек қана қол соғады болды. Қазақ әзілінің классикасы. Иә, сөйлеткізбейді, тұратын сахнаға. Содан кейін мейірман ағам өз атынан айтады, ана халық күледі, қол шапалақтай береді деп демалып жатса қайтадан қол шапалақтайды. Тағы бірдеме дейсіз, тағы қол шапалақтайды. Бір кезде тынышталған кезде дейді, "Ей, не көрінді, мен жай шыққан шығармын сахнаға" деді. Бір күн сөйтеді, "Не көрінді, мен жай былай өтіп бара жатқан шығармын мен" сөйлейін да дейді.
қасында жүріп біз шынымен ол да бір бақыт. Иә, ол кісілердің көзін көріп жүргеннің өзі де солардың тәлім тәрбиесін алғанда қазір біз арман, біреулерге арман ол кісілер. А біз көзін көрдік, жанында болдық. Біздерге шынымен айтып отырғанға да бір еске түсіріп отырғанда да бір шынымен қызық дүние. Еске түсіріп деп айтып жүрейін. Ал айтып жүріңіз әлі. Негізі сол Құдайберген аға, Тоқсын аға, Мерман ағалар бізге шынында да көп көмек тигізді. Құдайберген аға айтатын. Сен ана екі қыздан қалма. Биіңді жөндеп ала. Менде би жоқ. Ана екі қыздың қасында шашылып қалма деймін. Шашылып қалма. Сөйтетін. Сосын Тоқсын ағаның бір біз неге бардық? Өскеменге бардық. Сол аэропорттағы қонақ үйге бізді кіргізді салды. Чай ішу үшін бір машина жаңағы жалдаған жоқ. Бардық сосын. Жел. Сосын кейін бірақ та Тоқсын ағам жаңағы Уайс аға мен не ғой? Жаңағы қатты әзілдесіп сол кезде Уайсаға бармай қалған. Біреулер сұрап қалса жаңағы Уайсаға бармай ол қайтыс болып кеткен. Сұрамаңдар дейді. Жыны кеп отыр ана қара орыстың қырсылған. Содан кейін айтады, что вам еще надо десе, нам две булки хлеба и хватит, басқа керек жоқ десе, ана шынымен де екі булкіні анда әкеліп берді ғой бізге. Сосын кейін бірақ та Балтабекпенен жаңағы не қылды. Соған әзілдесем деп татар тілінде ән шығарды, өлең шығарды. Тамаша келді Өскеменге, жыр білән, ән білән. Өскемен қарсы алды, екі бұханкінан білән деді. Соны жаңағы әкім жуып шаймақшы болып, бізді VIP-тен жаңа дастарханын жайып, өзі концертте болмады, біз шығарып салдық. Сол кезде жаңағы естіді ғой, сөйткен аға мына өлеңіңізді жерде айтпаңызшы дейді. Неге? Мен сатып алайын. Сол кезде $100 үлкен ақша. Үлкен ақша кәдімгі. $100 берді ғой. Болды жерде айтпаймын. Қалай қайдан ол кісі айтпаса да біз бәрін де жайып тастадық. Ана маған тағыр бұйырған бақ, мен сол Құдайберген ағаның студентімін. Не бәрекелді. Сол кісіде бітіргенмін. Алғашқы студентім бірімін. Бірден жаңағы деген екеннен еске түсіп, енді студентпіз ғой, кешігіп қаламыз, ұйықтап қаламыз дегендей. Оқу театрында академиямызды жүрген ағай. Дипломмен жұмыс жасап жатыр. Спектакль қойып отыр ол кісі. Сол мен кешігіп келдім де енді ыңғайсызданып тұрмын. Ол кісі қызу жұмыс жасап отырған отырып алып, Жұлдызбек деген әріптесіміз, досымыз сахнада ойнап жатыр. Мен енді бет жоқ кіру ағай деп айтайын десем, осылатын сияқты ойын бұзбайыншы деп тығылып тұрмын ғой, бүйтіп қысылып ыңғайсызданып тұрмын. Жұлдызбек жақсы жақсы ойнап жатсың, енді мына жерде шыққан бетте бір ыңғайсыз уақиға болып жатыр ғой, соған ыңғайсыздан деші соны деп ағынасы айтып отыр ғой. Ойнамаса жоқ тағы бер дейді, ана ойнап отыр. Жұлдызбек ана жерде Әсет тұр ғой, маған көрінуге ыңғайсыздан, соның состояниесін сен берсің. Ыңғайсызданып тұрғанымды сол Әсеттің состояниесін сен осы жерде берші. Қандай керемет көріп қой. Бақыт кімдегі Тушаев танысыздар. Иә иә. Жаңа Ақтау театрының зам директоры қазір біздің әріптесіміз, тағы да сол бір группада оқыған Тоқтамұрат деген жігіт екеуі. Ол кезде оқу театрының орнында былай ұзын ұзын болатын баяғыда. Иә иә. Сол ағай алдыда сабақ беріп отыр. Ол екеуі арт жақта отырып енді қалғи бастайды ғой біраздан енді. Сөйтіп бүйтіп жатып қисайған ғой енді. Мен сахнада ойнап жатырмын сол оқу театрының ішінде. Ана кісі ағайымыз сабақ беріп отыр, былай жаса былай жаса. Енді Әсетжан жақсы айналайын, жақсы деді. Енді сен оң жақ иығыңа былай жатты деді. Солай ойнашы маған деді. Неге? Ана екеуіне жүзі көрінсін деп жатқаным ғой дейді. Сонда анау керемет айт. Ұрыспайды ғой, әй отырсаңдаршы, болмаса кел деп ұшқа. Намы жоқ арқылы. Ұрысу деген мүлде жоқ, сол біз арқылы, бір біріміз арқылы айтатын еді ғой. Анау спектакль ойнадық қой Құдайберген ағамен біздер. Ақымақ болған басмайды. Асқар, кейін сен де ойнадың, Мольердің Жорж Данденді ойнадым, мен Анжеликаны ойнадым, сонда жаңағыдай. Құдайберген аға айтады, Данчика, ағаң білесің, ана гастрольге барып, мен жолдан жаңа келіп тұрмын, текстті қарауға үлгірмедім. Рөл қалып қапты, ана жеңгең осы жерге алып кел деп едім, үлгіре алмай жатыр. Енді бір жерден сүрініп жатсам сахнада, текст құлаш-құлаш қойды спектакльде, театрда өзіңіздің. Соң өзің арғарты алып кетесің дейді. Соң жарайды, жарайды аға, енді сөз деген жаттап аламыз енді басында. Соң айтпайтын ана керемет бір Анжеликаның шарт, қандай шарт. Бірдеңе де бірдеңе де сөздер бар ғой. Сондай текстерді айтпай қалады да. Деп тұра сосын, сіз маған шарт дедіңіз ба? Қандай шарт деп.
деген кеп тұр ғой. Я. Ұмыт бар жатыр екен, шартымыз бар екен ғой деп ол кісі шығарды. Анау импровизациямен алып кетші. Бірде бір сол ағайымыз үйдегі жеңгемізге қалтасынан тұрды да 500 теңге берді. Салып қойшы деді, ертең маған керек деді. Ана кісі салып қойды. Сөйтем ертесі болады, ұйқыдан тұрып неңді кешегі бердім деген ғой, ақшамды берші деген ғой. Ой, ұстап қойдым мен деп жеңін. Ой, неге ұстайсың, мен саған айттым ғой, ертең маған керек ол ақша деді. Неменеге ұстадың оны деген ғой. Сөйтсе апай айтып жатыр да, ой, магазинге барсам мынандай оқтау сатып жатыр екен кішкене. Кішкене, сондай үйге керек еді, соны аласам деген ғой. Сөйтсе ағай отырып. Ақша жоқта сен де үйге бір мебель ал деп отыр. Ақша жоқта сен де үйге мебель ал. Негізі вообще сахнада көп қыздар болады, иә? Тағы біреуін айтайыншы. Алды бері айта бер. Мен айтайыншы, болды ғой, мен айтайыншы. Тоқсын аға, мен енді неге осы Сарқанд па сол жаққа қарай, ол кезде самолет неге екенін білмеймін. Мына тұрған жерге самолет ұшатын біз. Иә. Ұшып бардық. Онда сен де барсың. Иә, тұрған жақта ғой. Иә, сол кезде жаңағы Вайсағаның рөлі, анау операция ма еді? Тоқсын аға ойнайды. Содан кейін ойнайтын жаңағы кейбір жерлерде әйтеуір сөйлемейтін рөл ғой енді, бұл шығарады, Балтабек шығаратын болды. Балтекең сәл қызу, сөйтсе айтып бүйтіп шығарды ғой. Сөйтсе жұрт қол соғады анау, мынау мас десе одан бетер қол соғады. Шын айтып отырмын да, шынымен мас дейді. Шынымен мас десе ұнамайды. Ой, сондағы халықтың ақ көңілділігі, махаббаты әртіске деген мысалға да бөлек та. Ағаларымыз шын мәнінде кәдімгі бір қалжыңмен болмаса бір кішкене астарлап тұрып көрерменге айтатыншы, мысалға өздерінің назын да солай астарлап беретін, айғайлап болмаса сендер не деген адамсыңдар деген сөз болмайтын, бір қалжыңмен беретін. Анау естеріңізде ма, біз баяғы деген сияқты, енді баяғыда осы ол кезде Мейірман аға да бар, Уайс аға да бар, Тоқсын аға, Құдайберген аға, бәріміз гастрольге барып үш машине болып шықтық. Екі машине жолда сынды да, Сарағашқа баруымыз керек, концерт көрермен күтіп отыр. Содан не істеу керек? Бір машинеге жаздың шілденің кезі, Жигулиге, ол кезде Жигули, кәдімгі... Ең крутой машине. Ең алдына үлкен Уайсаға отырды, водитель отыр, енді Уайсаға алдында отыр, Уайсағаның алдында тағы Ералхан сен отырысып қойдау деймін. Одан кейін артында деген бұлай Мейірман аға, жаңағы Тоқсын аға, Гүлбаушан, мен, Асқар, Ұлан да бар ма, білмеймін, әйтеуір ана жерден бар ғой. Бұлай мынандай пресс болды, қой пресс. Ол кезде кондиционер деген жоқ машинеде. Кондиционер жоқ, әйтеуір ең жоғарысында мен жатырмын, өйткені мен 45-ақ килограмм болдым ғой. Мынау кәдімгі анау шоқалақпен барған кезде кәдімгі мына адам деген мына бетің тіреліп қалады ғой. Иә, анау төбесіне машиненің. Сөйтіп әрең дегенде жеттік. Сөйтсе халық күтіп тұр. Анау машине ашылды. Анау құртақандай Жигулидан мысалға 4-5 адам отыратын Жигулидің ішінен 8 адам ба, 9 адам ба шықтық қой. Түсіп жатырмыз. Үсті басымыздың бәрі қыржымдалып қалған, енді өздерің білесің, престалып қалған. Шаштары былай, сөйтсе ана көрермендер бүйтіп қарап тұрып, ибай, мыналар ішіп алған ба деді. Ағаларымызға қарап, көрермен сөйтіп неге сөйтіп айтады екен, көрерменді күттірмеу үшін осылай бір мәшинемен келгенде осылай айтады ма екен, құдай ай деп. Ағаларымыз ішпейді ғой енді. Тоқсын ағалары мысалға татып алмайды. Содан Тоқаң, іштеңе жоқ деді. Кешке концерт келдікте тез-тез костюмымызды киіп, прическамызды жасап, бетімізді сипап сахнаға шықтық та, Тоқсын аға бірінші бастаған кезде енді бір әдемілеп жеткізгенде анау жаңағы айтқан сөздерін көрерменге бар ғой. Енді бар ғой, енді көрерменнің ыңғайсызданғандықтан ба, жоқ әлде риза болғандықтарыма тұрып кәдімгі бір 5 минуттай қолшапалақ қылып тұрсын ағам, сөйлеткізбейді. Әй, тоқтаңдар, болды, жарайды, кешірдік, отырыңдаршы десе, жоқ, ана тұрып алып қолшапалақтап тұр да, соны Тоқсын аға әдемілеп тұрып жеткіздіңіз. Мына бақыт баяныңды арқалап келіпсің. Мына деген екеннің ішінде енді бір халықтың деген екені болсын, сенің де бір деген екен, әу деген әніңді тыңдайық. Бір андасында бір көңілден айтып жүрдің ғой. Ұстамайды. Милиция жоқ, милиция. Ұстайтындарды есік алдында дайындап қойдық. Өзім баямен осы бір ғанибет бағдарламасында бір ғанибет қой, енді өлең айтудың өзі де бір ғанибет.
қайын ағаш майысар жел тұрғандай ай. Қарайғанға қараймын қамам ба деп ай. Қамшылаймын атымды шабам ба деп ай. Ей күміс құмған ай, отта тұрған ай. Айналайын көзімнен дана ұнапай, асып жұмған ай. Ей бекзаттарым ай, бекзаттарым ай. Бекзатшылар ма осы бағдарламаға кеп жатқаным ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай. Айналайын көзімді асып жұмған ай. Ай болмаса аспанда атасады ай. Көтермесе көңілді кір басады ай. Елдік деймін ендеше елдік деймін ай. Сұлу қызға жарасар белдік деймін ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай. Айналайын көзімді асып жұмған ай. Ей бекзаттарым ай, бекзаттарым ай. Бекзатшылар ой, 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 ой. Ана осы бір ғанибет дегенде Асқардың жазып берген бір монологы болған. Қайын жұртқа ат қою деген. Сонда қайын апалардың ішінде ғанибет деген қайын апам болып, соған не ат қоярымды білмей былай деп айтқан. Осы отырған отырыс диван апам емес пе? Негізі, Асеке, мынау тамашада қазір әлі бар ғой тамаша, құдайға шүкір, жалғасып жатыр. Бар шығар? Иә, бар ғой. Бірақ сол, білмеймін, әркім әйтеуір өзін мақтайды ғой. Сол кездерде біз жаңадан келген кезіміз, жаңа үлкен буын, жаңағы аға буын болып қалған кезі, осы екі қызды былай көтеріп жүретін еді. Иә? Аяғын жерге тигізбей, әзілдесіп, неғып, бүкіл тәттінің бәрін осыларға, әшінің бәрін бізге. Сонда қанағаның өзі осы екі қызға люкс, екі қызға осындай қазіргі жағдайын жасайды да біз. Бұларда бір не бар? Бара салатты марқұм өксік, марқұм болып кетті, Әзімханағаның құлағын бұрайды. Бізге бір тиын бермейді, біткесін де бермейді, ауылға кіріп бірақ беремейді. Сонда осылар аванс алып алады ғой. Сөйтеді, қай ауыл, ол қала ма, ауыл ма, магазинарлық. Магазинарлық бітеді. Концертке 5 минут қалған кезде келеді. Келеді. Одан кейін концертте бәріміз неғып кетті. Ауылда дефицитті бәрі бар ғой. Бәрін алып алады. Сосын кейін концерттен кейін жаңағы анау көру ма, көрсету ма, сондай басылады. Мынаны алдым, мынаны алдым. Енді байғазы бермейсіңдер ма деймін ғой, ұялмай қалады. Ол бізді тонайды еще байғазы. Бізді мақтап көрсетіп беремін. Оны мақтауың керек. Басқа қой осы екеуінен басқа. Оны мақтамасаң бәлеге қаласың. Мынаны алдым қалай екен дейді, мақтайсың оны амалды. Одан кейін мақтаған өз басыңа бәле қаласың да бересің. Содан Қарағандыда ұмытпай тұратын. Сонда бір күн анау бір іш киім бірдеңе алып келіпті, бұл немене десек. Анау сөйін адамсы мұнау, пенюар дейді ғой. Сұрақты Жанатбек, ол көзі театрға жаңадан келген, пенюар деген түсінбеді. Жеше пенюар деген не деп еді, Данагүл жаңағанда айтты, ол жатқанда киіп жататын іш киім. Оның сыртқы халаты болады, халаты сонда ілулі тұрады. Біреу түнде есік ашсаңыз, халатын киіп барып, есік ашасың деді. Бірақ содан кейін ең үлкен сұрақ Жанатбектен болды қайтадан. Ал түнде ешкім келмесейші деп. Ешкім есік қақпаса қайтеді дейді. Онда солай үйіліп тұра береді. Онда өмір бақи үйіліп тұрады ол дейді. Менің де ойына бір оқиға түсіп отыр жаңағы Құдайберген ағамыздың деген екен дегендей. Аудиторияда сабақ өтіп жатқанбыз. Атиатолла деген бір студент басқа бөлімде оқиды. Есік қақты. Ағай сағалды. Я деді есікті аш. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе. Минор Акмаржанов бар ма екен деді. Біз екінші мұғалім болдық Минор Акмаржанов. Ол кісі жоқ деді. Кетті, сабақ сұрады, сабақ сұрады. Да. Ана кісі қайта келді. Минор Акмаржанов келген жоқ па? Жоқ, келген жоқ. Кетті, сабақ сұрады. Да, қайта кірді. Минор Акмаржанов бар ма екен деді. Сен аға, бұрылды. Иә, бұрылды. Сен ішке кірші деді. Ана бала кірді. Атың кім деді? Атиатолла деді. Атың жақсы екен деді. Атиатолла сен былай жасаш деді. Ленин деген көше бар деді. Сонымен Медеу қарай жүре бересің деді. Омарова деген көшеден асқаннан кейін деді. Оны жетпей дедім ба? Военный училище ма не бар сол жерде? Пограничный не бар деді. Сонда оқу орын бар. Сонда Мұратбек Бұрып деген бастықты айтты. Сол кісіге Құдайберген Сұлтанбаев жіберді деп айт. Ол кісі саған мұрнынан не таққан ит береді. Сол итпен мен ұнапайын іздесеші деп. Не деген? Ерінбейді. Сонда мен ұнапайын іздесеші деп. Ана бала содан бізді өте көкен керді. Олдашында.
біз жер жерге хабар беріп, ауылда айтқыштар, әзілкештер көп қой бізге, көзге көрінбей жүрген, көзге түспей жүрген. Сол әзілкештердің бәріне бұйымтай айтқан едік. Өздеріңіздің әзілдеріңізді телефонға түсіріп, біздің хабарға салып жіберіңіздер деп. Солардан келген әзілдерге көңіл бөлейік. Екранға назар аударайық. Бір күні кіммен күйеуі мен әйелі жолда келе жатыр депті. Сонымен әйелі күйеуіне қарап тұрып айтқан екен, мысалы дейді, мен өліп қалсам дейді. Сөйтіп сосын менің киімдерімді сен жаңа әйел алып, соған кигізіп, соған беріп, соған мен сияқты қарайсың ба деп сұрайды дейді. Күйеу әйеліне қарап тұрып бейді, е, сенің киімдерің оған сыймайды деп айтады дейді. Сабақта отыр дейді да бір екі дос. Апай тақтаға шығарып, анау кімнің, Абылай ханның туған жылы мен кеткен жылын сұрайды дейді да. Сонымен ана бала тұрып, бүйтіп қарап тұрып, апай білмеймін деп айтады дейді. Сосын деген отыр бар екі дейді. Сосын ана досы, екеуі далаға шығып, досы, ей, Милау, Абылайдың туған жылы мен кеткен жылын білмейсің ба дейді. Сосын деген тұрып, ана портретінің астында жазылып тұр ғой дейді. Сонымен сөйтіп досының бетіне қарап тұрып, мен оның телефон номер екен деп ойладым ғой дейді. Мінекей, көрермендердің өнерінде де қанық болдыңыздар. Қадірлі көрермендер, біз сіздерге айтатын бұйымтайымызды әлі де тоқтатпаймыз. Осындай әзілдеріңіз болса 8-777-997-97-94 телефонның WhatsApp нөміріне өздеріңіздің әзілдеріңізді тігінен емес көлденеңінен түсіріп жібере берсеңіздер, сіздер де өстіп бір ғанибет хабарында өз өнерлеріңізді көрсетіп тұратын боласыздар. Күтеміз. Ал енді соңында айтсамыз. Айтысқан естесең. Біздің ең соңғы бөліміз әзіл айтыс деп аталады. Бір әзілді, Данагүл, мысалға сіз бастайсыз. Мына топ аяғын бітіру керек. Арыстан барлық аңдарды жинап алыпты орманда. Тездетіп, сұлуларың бір жаққа, ақылдыларың бір жаққа бөліндер депті. Міне. Содан ортасында бір аң қалып қапты. Ортасында бір аң. Өтте, өтте сұлулар қай жаққа барады деген шығар олар. Бір аң. Иә. Иә. Не сұлу емес? Не сұлу емес? Білмеймін енді сұлу. Не әдемі емес, не емес? Сол адам қайда барады деген ғой. Ол әзіл болып бітпей қалады ғой онда. Сөйтсем маймыл. Иә. Енді ең соңында қалған ғой. Ең соңында қалған ғой. Біресе ана топқа жүгіреді дейді, біресе мына топқа жүгіреді дейді. Әдемісінен ақылдысына. Ей, не қылып жүрсің маймыл? Тап орнын десе, енді мен ортамнан бөлінем ба, жарылам ба деп. Бір аңшы, нарколдың аңшы екен жаңағы. Аңшы, аңшы емес, аңшы. Аңшы. Ой, мен бұл бір барып тегі бір. Осы малдың бәрі қасқырлар тегі қырып кетті. Осы бір қасқырларды өлтірмесе маңдап жүр. Тауға шығып, тауға шығып апта ақырған кішкентай үңгірді аңдап отырып, мылтығын қырып тасын түбінде. Қарап отыр дейді, әрі қарап отыр, әрі қарап отыр, бері қарап отыр дейді. Соң қасқыр шығып таш деп атып апты. Ой, жақсы болды, енді малға қасып тағы кепті. Бұл дәндеп қапты, ой, қасқыр мен қыра біремір. Елдің батасынан алайын, халықтың батасынан алайын, малдың бәрі жеп кететін болды. Екінші күні барды, одан да дәу үңгір шығыпты дейді. Тағы аңдып отыр дейді. Тағы қасқыр шығыпты. Одан да дәуірі қасқыр шығыпты. Таш етіп атып апты. Үйіп қайтадан ертесін мынау дәнді қойып тағы да екінші, үшінші қасқырға барайын деп дәу үңгір шығыпты дейді. Не шығыпты? Ал, не шығыпты? Не шығыпты? Е, білмеймін. Иә. Аңшы аңдып. Дәу үңгірдің ішінде не шығыпты? Не шығыпты? Білмеймін. Түлкі шығыпты десек. Әне шығыпты? Дәу үңгірді аңдып отырса жаңағы нарын қолдың аңшысы. Ішінен пойыз шығып бас кетті. Әзіл айтыстың бағасын берейік көрермендер. Жеңешесі мен қайнысының тобы. Уа, бәрекет. Сақалдылар тобы қалай болды.
Сонда бізді тұқы болар ма? Екі жақ теңдей болды деген сөз. Мінекей, бұл бір ғанибет хабары. Келген қонақтарға мың алғыс. Мына наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Ал енді қонақтарға бізден бір-ақ сұрақ. Бұл бір ғанибет қалай болды өзі? Белес, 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 ой! Белес шақын елмесе, осы отырған отырыс бір ғанибет белес бе, ай! Белес, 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 белес шақын елмесе, осы отырған отырыс бір ғанибет белес бе, ай! Бір ғанибетте кездескенше сау саламат болыңыздар.